осы жарыс барысында және өте қызықты жекпе-жектердің бірі финал деп айтуға болады. 50 келі салмақ дәрежесінде лицензиялық турнирге кім барады, соны анықтаймыз. Алуа Балқыбекова немесе Назым Қызайбай. Міне сізге жекпе-жек, міне сізге бокс. 48 келіден көтерілген, салмақ ауыстырған Алуа Балқыбекова өкінішке қарай соңғы өткен лицензиялық турнирде ширек финалда жеңіліп қалды. Олимпиада лицензиясына өте жақын келген еді Алуа. Егер сол Миланда германиялық боксшыны жеңгенде қазір бұл салмақта жекпе-жек болмайтын еді. Алуа Балқыбекова немесе Назым Қызайбай 50 келі салмақ дәрежесіндегі қос боксшы, қос мықты рингте қазір. Назым Қызайбай бұл салмақта Азия ойындарына қатысқанын айтайық, және Азия ойындарында ол жеңіліп қалған еді. Өте сақ қимылдауда, әзірге бірінші раундтан алып шабуылға ұмтылып жатқан жоқ екі боксшы да. Алуа Балқыбекованың қол аяғы ұзын боксшы, сондай 48 келі салмақ дәрежесінде әлем біріншілігінде атой салып жүрген боксшылардың бірі. Ал Назым Қызайбай, жақсы білесіздер, әлем чемпионы болған боксшы. Назым Қызайбай 30 жаста, Алматы облысының тумасы. Қазақстанның енді бірнеше дүркін чемпион, нақтырақ айтсақ 7 дүркін чемпион, 2 дүркін әлем чемпионы. 48 келі салмақ дәрежесінде 2014 және 2016 жылдары Назым Қызайбай алтын жүлде алған еді. Азия чемпионы. Сонымен қоса Назым Қызайбай, Назымның арманы олимпиада ойындарына бару. Бұған дейін жақсы білесіздер, олимпиада ойындарында алдымен 3-1 салмақта ғана әйел боксшылар жұдырықтасатын, қазір енді 6-1 салмақта әйел боксшылар олимпиадаға барады. Назым Қызайбай үшін де бұл соңғы мүмкіндік. Былайша айтқанда, бұдан кейінгі, яғни 4 жылдан кейін өтетін олимпиада ойындарына қатыспайтын да шығар. Карьерасын ол кезде ол аяқтайтын да болар. Бір қызығы, бұл екі боксшы бір бапкердің қол астында жаттығу жасайды. Сылбырт қимылдауда әзірге бірінші раундта. Бірінші раундтан кейінгі нәтиже керек бізге. Нәтижені білген боксшы екінші раундта басқалай, басқаша бокстасады ол анық. 50 келі салмақта бұл финал екенін айтайық. Яғни басқа боксшылар жоқ. Осы екі боксшы қайсысы жеңеді, сол Таиландқа барады. Мамыр айында өтетін турнирде қатысады. Назым Қызайбайға қазір тапсырма айтып та үлгеруде, оның бапкерлері бір орында тұрып қалма дегенді меңзейді. Яғни Назым Қызайбай күтіп бір орында тұрып қалуда. Сонымен бірінші раунд қорытындысы бойынша есеп 3-2 Алуа Балқыбекованың пайдасына әзірге. Да, итоги первого раунда у нас уже есть. Счет 3-2 в пользу Алуи Балқыбековой. Ну а я вам напоминаю, что у нас только два претендента в этой весовой категории. Поэтому спортсмен, который будет объявлен победителем, отправится уже в Таиланд непосредственно для участия на квалификационных турнирах. Взглянем лучшие моменты. Ну, в целом это ожидаемо, да. И первый поединок у нас был довольно-таки близкий. И здесь надо понимать, что ну, довольно-таки высокого уровня спортсмены понимают, что такое крупные старты международные, знают, что такое выигрывать медали довольно-таки серьезные, да. Что Алуа, что Назым уже становились чемпионами мира. Назым даже дважды
не хватает в копилке именно олимпийская медаль. Лучше дистанцию сейчас как будто бы контролирует Балцабекова, да, но вот здесь через руку достает Назым Кызайбай. Счет, конечно, знает. И в углу, и боксеры. Безусловно, ну и, соответственно, отсюда и будут боксировать, да? Выстраивать тактику. Балкубекова понимает, что, ну, 3-2 это так себе преимущество, конечно. Там, учитывая, что это был первый раунд, можно считать пока что ничейный счет. Но вот, вот такие контрвыпады немножко должны уже напрягать. Назым Кызайбай пытается подойти на более такую среднюю дистанцию, но не особо-то получается. Отлично. Ну, я прям вот вижу вот эту ярость в глазах Алуи Балхабекова сейчас. Да, был, был такой небольшой фол со стороны Назым Кызайбай, но вот этот взгляд, конечно, о многом говорит. Но эмоции нужно отбросить. Эмоции – это, конечно же, лишнее во время поединка. Балхабеков прекрасно это понимает и, как ни в чем не бывало, продолжила дальше боксировать. Ну, есть, да, такое отличие, что, возможно, женские поединки вовсе не более эмоциональны. Отлично. На выходе еще раз с дистанции достает Балхабекова. Надо понимать, что уже по нескольку лет они находятся в сборной, давно конкурируют и понимают, кто на что гораст. Рефери призывает голову держать чуть выше. Да, это, конечно, немножко такая опасная техника. Даже не техника, извиняюсь. Но так делать нежелательно. Но вот опять-таки, уже мы заканчиваем второй раунд. Но вот местами видно, что Назым Кызайбай чуть-чуть сложновато подойти. Да, чуть длиннее руки. Балхабеков, но обрабатывает в корпусе в таком очень агрессивной такой манере. Назым Кызайбай выкладывается полностью. Ну и на полной стопе, обратите внимание, перемещается постоянно Назым Кызайбай. Отлично. Отлично. Еще раз работа по корпусу. Но Балхабекова не желает, кстати, в ближнем бою работать. Обратите внимание, больше уделять время именно клинчу. Ждем решение судей. Ну, единогласно, кстати. 10-9, все 5 судей отдают этот раунд Назым Кызайбай. И все-таки вот эта тактика, она дает результат. Дает результат. И очень интересная у нас картина сейчас. 19-19 на карточках трех судей, то есть ничья. И 18-20 на карточках двух судей ведет у нас Назым Кызайбай. Ну, по сути, сейчас у нас счет 2-0 получается. Мне газак. Бірінші раундта жеңіліп қалған Назым Кызайбай екінші раундта рингте толығымен үстемдік құрды деп айтсақ болады. 5-0, 5-1 төреші жеңіс Назым Кызайбайға берді. Шын мәнінде тәжірибелі боксшы. Екінші раундта қазір күшке күш қосты, жылдамдықты арттырды деп айтуға болады. Үшінші раундта міне қарқынды бастады. Өте қазір ауыр соққы тиді. Ола Балқыбековаға тіпті есеп ашып жіберуге болатын еді мұнда. Назым Кызайбай. Его, кстати, манер кейде кәсіпқой боксшыларға ұқсап кетеді шын мәнінде. Джек, джек алға қарай ұмтылу керек. Алла Балқыбекованың қазір жағдайы ауыр, қиын. Олимпиадаға бара алмайды бүгін, егер осы жерде жеңіліп қалатын болса. Назым Кызайбай жақын және орта қашықтықта өте сауатты жұмыс істеуде, өте жақсы жұмыс істеуде. Бұны да айта кетуіміз керек.
Бәрбіренді төл салмағы десек болады. Біраз уақыттан бері осы салмаққа бейімделіп, төселіп қалған боксшы Назым Қызайбай. Алла-алла Балқыбекованың 50-50 салмаққа ауысқанына тіпті бір жылда болған. Соқ қалмастан, екі боксшыда. Назым Қызайбай жеңіп жатқан жақсы түсінеді. Атта шегініп барып, солай бір тасып жүріп, екінші нөмірмен жұмыс істеп жатыр. Ол енді анық көрінеді. Алла Балқыбекова ше, ол енді қазір қарқында арттырып, керісінше шабуылдауы керек еді ғой. Экран қорытынсы бойынша негіздесе 2-0. Бұл жерде үшінші раунд жеңімпазы, былайша айтқанда жекпе-жек жеңімпазы болады. Алла Балқыбековаға осы бір жайтты бапкерлері қалай ескертпеді. Ескертуі керек қой. Алла Балқыбекова бұл жерде де әмне соққы өткізіп алды. Қазақстан әйелдер құрамасының бас бапкері Елдос Сейдалин отыр осы жерде әмне. Жаңа бас бапкер тағайындалды жақында ғана. Және алдағы іріктеу турниріне Елдос Сейдалин Қазақстан құрамасын жасақтап барады. Бапкерлік өтілі 16 жылдан бері. Бапкер былайша айтқанда Қарағанды облысы балалар және жасөспірімдердің мамандандырылған спорт мектебінде талай жылдар жаттықтырушы болған. Федерация сенім артты бұл боксшыға. Бұл бапкерге және бапкер қазір осы жекпе-жектерді жіті бақылауда. Назым Қызайбай жеңімпаз.